Шако жени Say Mo қарсаңыздар. Жетісайдан алып келген мақтадан жазалған мінекей надпис. Чтобы туннель вашей любви был как наше метро. Не дождалась, да? Құрмет достар, бірден фық етіп лайк басыңыз, фық етіп комментарий жазыңыз, және барлық достарыңызға таратыңыз. Сіз үшін бір ғана сәт, біз үшін кайф. Qyzyq Live. Осы айдың ең үздік жұбы. Қарсы алыңыздар. Sharip, Shakenti және Say Mo. Moldir. Оп. Аха. Билеп. Уже ирем қаған бұлары. Қошеметтеріңіз аймаңызға қатыра-қатыра құрмет достар. Қош келдіңіздер. Ох. Қалайсыздар, көңілге қалай. Қошемет бар ма? Су жаға жоқ. Е, достар, енді алғашқы сұрақ. Той қашан? Карантин бітсін шіне. Карантин бітсін. Карантин біткенше күтесіңдер ма сонда? Күтеміз. Достар көп, да? Аха. А сенің достарың жоқ па сонда? Общий ор. Общий, бәрі. Общий достар өте көп, е? Дегенмен енді қадірменді Shakenti, Say Mo, мінекі енді бізге осылай келетті жұптар. Бізде той болады, карантиннен кейін той болады, анау-мынау дейді, лақтырып кетеді. Конкретно осы жерде айтасыңдар ма, біз шақырасыңдар ма, шақырмайсыңдар ма, явно. Жо, тоқта, бұлай бітейік. Жақында ғана өздеріңізге әйгілі Шако Say Mo'ға сөз салған болатын. Сөз салған кезінде Шако бүкіл жақын деген достарын шақырды. Оның ішінде Марат та бар, барлығы, бүкіл өнердегі жүрген достарының барлығын шақырды. Ең жақын деген достарын шақырды. Неге бірақ мені шақырған жоқ, мен білмеймін. Бірақ ең жақын деген достарын шақырды. Мен айттым, еркебұлан шақыр дедім, шақырған жоқ. Айтпесем, біз де келіп, деп телефонға, сторисқа түсіре аламыз ғой. Она сказала да, деп мен де айта аламыз ал. Гүлмен келіп, о, Мөлдір, құтты болсын, о, Шако, молодец, еркек, деп мен де айта аламыз ал. Қай жерім жұрттан кем? Мен айттым бұған, группаға неге еркебұланды қоспадың деп. Группаны көрсетті, иттің итағай бар ғой, жалғыз мен жоқ манаң ішінде. Бәрі бар. Ой, атмаскілер басталды, ал. Жоқ, оның ішінде мен көрдім. Нөмірімде жоқ, құдай білет бұның телефонда. Сондықтан, Мөлдір, ұзату тойларыңа шақырасындар ма мені? Обязательно, ой. Болды, сенен сомнение жоқ, сен сөзінде тұрасың. Сенде оп тұрға, брат. Актерларға вообще сенім жоқ. Тек қана әншілерге сену керек бүгінде. Олар өмірде де актерға байған ба? Иә, өмірде де. Сөйлес микрофонға, что-то айтып. Брат, кешірші енді. Не айтам микрофонға мен. По-любому сен тойда боласың, ұзатуда боласың, құдалықта боласың. Білмейме, уақыт болса келетін шығарым, көреміз. Сен енді, шын керек бар ғой. Қол босаса. Жоқ, дұрыстап сұрау керек. Еркебұлан, сен біздің тойға келесің ба? Да, деш? Да. Он сказал да. Той қашан, примерно, карантин біткеннен кейін, где-то келесі жылы ол күні менің бір жан досым өзінің қызына сөз салады, мен сонда болатын шығарым тойларыңа келемін. Шақырған сонда. Айгуля, с микрофоном нормально все? Нормально, да. Во-первых, давайте сначала еще начнем, у меня здесь по техническим вопросам, короче, есть проблемка. Раз, Мара, поправь рубашечку и наденьте петлю Шако, а то этот микрофон не рабочий. Я же вроде... Не-не, он чуть-чуть барахлит у нас в записи идет брак. Сори, да. Просто фон туда что-то. Да, фонит. Давайте сначала, пожалуйста, начнем. Озның бәрін аяғына келген кезде айтпадың ба? Туда, за кулисы. Идите опять сначала. Все, туннельге. В туннель. Там наденете. Давайте, сейчас все точно так же, хорошо? Туннельге. В туннель. пожалуйста, этот, раньше времени не выходите, а туда за шторку, пожалуйста, заходим, там готовимся. Сонымен, құрмет достар, біз Шәріп пен Моляға сюрприз дайындап қойдық, оларға кәдімгі той жасап береміз. Qyzyq Live студиясында. Я, құрмет достар, олар Шәріп пен Моля дәл қазір сахна сыртында микрофон жөндеп жатқандай болып жатыр. Олар еш нәрсе білмейді, ал дәл сол сәтте біз сахна төріне дастархан шығарамыз, тамақ шығарамыз, жастардың подиумын шығарамыз. Сонымен қатар Шәріп пен Моляның жақын достарын шақырдық. Кластастарын, туысқандарын, әріптестерін шақырдық. Сонымен, құрметті достар, оларды қайта шақырған кезде Шәріп пен Моляның қандай сезімде болатын, қандай әсерде болатын барлығымыз бірге тамашалаймыз. Сонымен, Qyzyq Live бағдарламасында Шәріп пен Моляның тойы, кәдімгі той, біздің студияда қызық болайын деп тұр. Тамашалаймыз. Я келе жатырмын. Пусть пока считает. Да, чекни, пожалуйста, звука по треку. Раз, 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 раз. Так, все сначала. Без бенда, да? Давай без бенда. Бенд был же уже. Сразу с объявления. Я соло стиге. Берден хабарлаудан басайт. Можно, да, оттуда подложим. Нормально будет. Звук нормальный сделайте в следующий раз. Джамбо, елки-палки. Болды, Айгүл ханым, сіздің командаңызбен біз бастаймыз. Сонымен, құрметті достар, Qyzyq Live бағдарламасында осы айдың ең үздік жұбы ШАКО және Say Mo қарсаңызда! Шабақпен, қареке қошып өттеріңіз! Қан! Оп! Келіңіздер! Шашу кетті, оп! Құтты болсын, көреге! Құтты болсын! Ал мінеке, құрметті ағайын, құрметті достар! Бүгінгі екі жасымызды ортаға шақырайық, қанеке! Шапалақтарыңызды аямаңыздар! Мінеке, екі жас бақыты болсын! Екі жастың құрметіне! Бүгінгі ШАКО мен Say Mo'ның тойына қош келсіздер. Құрметті достар, бұл бізді тойға шақырмаса да, біз бұны тойға шақырайық дедік. Рахмет, қошеметтеріңіз, аямаңыздар. Мынау енді тойымыз бастамас бұрын ең алдымен салтымыздан озбай дәстүр бойынша беташар рәсіміне кезекті берсек. Беташар рәсімін өткізіп жіберейік, кәнеки. Біздің келініміздің... Пацаны, рахмет, сол тойға ашта жинай отыр едім. Жасамаймыз енді той, самый минимальный той. Келініміздің бетін ашатын арнайы Алматыдан Алматыға ат терлетіп келіп отқан Қамбаров Абзал ақынға микрофон тізгіні. Ал, ағайын, біз смәлі деп беташарымызды бастайық. Раббысы я жасаған әлемдердің, мен қалай бұл биіктен төмендермін. Шырайын осы тойдың кіргізсін деп, Құдайым сарқылмайтын өлең бердің. Ассалаумағалейкум, ағайындар, келіннен бұрын өзім сәлем бердім ай. Әу деп қойыңыздар ағайын. Ағайын келін келсе қуанасың, бақ келіп босағаңнан сығаласын. Ал Say Mo ақ қадамың құтты болсын, басыңды Shakentiмен құрағасын. Ал келін енді саған жеткізейін, сен келіп түскен үйдің правасын. Уәде бер түнгі клубқа бармаймын деп, Qyzyq Live шақырса қалмаймын деп. Shakenti қыздарменен вайн сүрсе, қызғансаң да мазасын алмаймын деп. шаңырақта ибалы мөлдір болып, сен айтқан бунтарка қыз болмаймын деп ай. Ал, бісміллә деп келінің бетін ашып берейік. Ендеше келінің бетін кім ашса сол ыстық дейді. Мен ыстық болмай-ақ қойын. Ой, керемет. Әзілге тым жоқ бет ашай десекен. Қанекей? Ал, келінің бетін кімге аш қызамыз? Бейонс ашсын. Бейонс ашсын, Кардиби ашсын. Мүмкін ақ жаулықты апаларымыз отыр екен. Келін бетін ашып беріңіздер. Апа, келіңіз. Қанекей? Бісміллә деп келіңіз, мұнда тұрыңыз. Мына жақтан тұрып, бісміллә деп бетін ашып беріңіз. Сөйтіп, маңдайынан сүйіп қойыңыз. Бетінен сүймеңіз, бетпақ болады дейді ағайын. Маңдайынан сүйіңіз, маңдай ашық болсын. Қашық оты жанадың, жана берсін. Рахмет. Болды, апалар, орындарыңызға отыра беріңіздер. Сіздер бетінен сүйе береді екенсіздер әрмен. Иә, нәже уже макияждың бәрін сүйіп апсыздар. Қалай, көңілге қалай. Қандай эмоциядасыздар? А? А? Арчи. Что? Потеряли. При чем тут Арчи деп тұрсындар ма? Не, я вообще удивилась. Бурма, Арчи как будто осень бәрін ұйымдастырып атқан осы сияқты болып отыр. Ол да приглашенный была жоқ. Негізі, өте көп достарын шақырдық. Верныйлар ғана келді. Четкилар ғана келді. Районовский. Класстастарың отыр, мінекей. Вайндастарың отыр. Ешкімді ұмытқан жоқпыз сенсер. Бәрін шақырдық. Короче, Шакенти. Біз енді бұлай, енді тойға вдруг шақырмай қалса не істейміз деп ойландықта, давай одан оның тойына өзіміз Шакенти мен Say Mo шақырасылайық дедік. Сондықтан, құрмет достар, бүгінгі Qyzyq Live бағдарламасы той стилінде өтеді. Қошеметтеріңіз! Мінекі, бәрін дайындап қойдық. Достар десеңіздер, міне, достар. Мінекі, коллегалар десеңіз, коллегалар. Туысқандар десеңіздер, туысқандар. Четки-четки чикалар десеңіз мінеге. Мынау енді бас құдалардың столы, бас енді ел ағалары, ел апалары. Конкретно тойдағында ғой? Все. Дем аламыз бар қарай? Тойымыз жалғастырамыз ба? Ендеше қошеметтеріңізбен екі жасты төрге шығарайық. Орындарыңызға жайғаса беріңіздер. Махаббаттың құдіретінші әйелім, екі жастың табыстырған жүрегім. Жастық жалынар сынарман ағнием, бақыт сыйлап өсімдікті гүлдерім. Ой үстінде тәтті күнде, тәтті күнде. Былай-былай өтіп кетесіз ба? Не қыласыз, не қытармайсыз деп жүрсіз арбеді. Че, пацаны, вы на телевидении? Привет. Че, как вы? Нормально все? Ал, мынау ағайын, мінекей, мынау бүгінгі ұлыстың ұлы емес сөйтсе де керемет күнде Shakenti мен Say Mo'ның тойына келіп қалыппыз. Қошеметтеріңізді аямаңыздар. Ендеше, қанекей ағайын, Shako бақытты болсын дегеніздер, сол қолдарыңызды көтеріңіздер. Say Mo бақытты болсын дегеніздер, оң қолдарыңызды көтеріңіздер. Екеуі де бақытты болсын дегендеріңіздер, бірге қосыңыздар. Ай, бәрекелді. Инновационный той болып жатыр. Новый тичкалармен бірге. Инновационный. Ал енді қазақ айтпақшы үлкен тұрып кіші сөйлегенден без деген халқымыз. Олай болса тойымызды бастау үшін ортаға әулеттің үлкенін шақырайық. Қарсы алыңыздар. Қатираш апа. Қайда екен? Қатираш апа, қошеметтеріңіз бе? О, Қатираш апа. Қошеметтеріңіз. Апа, кейін алас кәмпиттерді. Сендер кем әпсілдер ғой. Мен сендерді ассөліп көді күтіп өтсім. Қалайсыз, апа? Жақсы өтіп өтсім. Апа, бүгін мені Shakenti мен Say Mo'ның тойы. Тілек айтшы берсеңіз. Shakenti өзіне әлін кішкентай ғана менің өттеттеттеттен. Анау аты кім деп тұрдың? Мола ма? Бақтың, сендердің жәния құрбатқарындарын серьезіне қойы? Хайп емес қой. Точно ма? Смотрите, хайп болып кетсе бер ғой. Хайп болса, қайтармаймын бірақ. Трамп емес. Мен онда 20 000 берем онда. Егер хайп болса, қайтып бересіңдер. мен на конвертіме қазір не конвертім қойды мен конвертіме бір 500 000 подписчик алып келдім. 500 000 подписчигім. Үйде подписчиктер үшін ұрыспайсыңдар ба? Қалдыр өздерің өсіңдер, жақсыңдар ма? Сендер бар ғой. Мен ана құт бақты болсын айналайын. Рахмет, рахмет әже. Бақты ішіне бәрі бар. Ау отырғандан ба? Старыңызға амандық тілеймін. Мен не жерге отыра берейін? Отыра беріңіз, отыра беріңіз. Мен жерге отырайын, қазір на следующем выхожу мен. Ал, құрмет достар, мынау енді ең қысқа тост болған сияқты. Қошеметтеріңіз апамызға. Шіркін, неткен керемет тост Қатер апамыздан. Ауыздарыңыз дәмде, құлақтарыңыз керемет әнде болсын ендеше. Ендеше Алматының белді дәстүрлі әншісі, термешісі Қамбаров Абзал. Ақынды ортаға шақырық, сіздер орындарыңызға жайрасып. Қадірменді достар, бұл әдеттегідей керемет бір термеге орын берсек. Терменің авторы Молdir Есенбек, терменің аты Тестим Тусим. Кеттік. Халық әні Тестим Тусим. Қошеметтеріңіз. Ал, ШАКО, Say Mo, анау красителі бар соқтан ішіп отырыңыздар. Керемет ән болсын. Халық әні Тестим Тусим. Әуде! Кәді! Как зовут и манят в трип сутки щека и блеск витрин. Все поют кто-то из Китай, я запомнил этот скрин. На один вопрос смотри, выдают ответа 3. На запястьях тикают парочка новых квартир. Денег мне тоннами, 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 столько же мне уважения дай. Делим мы ровными, ровными долями, с братьями ловим движение вайб. Сотни мы, сотни мы, сотни мы, сотни превратим тут в 200. У себя внизу наверх тестим, тусим, тестим. Аппарагерді көп-көп рахмет ағайын. Қошеметтеріңіз, Қамбаров Абзал. Қамбаров Абзал, мінеке, бұла... Керемет, Қамбаров Абзал, сволыш реквизиттарыңды өзіңмен бірге алып кетсең болады ғой. Ұнап жатырма тойымыз, қаны, естілмейді. Бүгінгі кештің куәгерлерінен сұрап көрейік. Ал, ШАКО, Say Mo, қалай болып жатыр? Кеш деген керемет болып жатыр. Шынымен де бұндай той болады деп. Арман жоқ қо? Арттарыңызға кілемге назар аударсаңыздарына специально Жетісайдан алып келген мақтадан жасалған мінекей надпис. Ана екі аққуды көрдіңдер ма? Иә, вообще күшті. Ол кім? Қалай білесіздер? Но мен, но шен. Жоқ, ол Марат пен мен деп. А вот екі жүрек сіздер? Екі кольцо? Ол? Ол... Ау десек бұйтың. Фантазияға нөл екенсіз, ШАКО. Шаңырақ бұ, типа? Шаңырақ. Ендіше, құрмет достар, дәл қазір мына кешімізді жалғастыра отырып, дәл қазір сахна төріне осы кештің басты қаһармандарын шақыруға рұқсат етіңіздер. Сахнада Sharip және Moldir. Келіңіздер. Келіңіздер. Керемет бір ойын болсын. Так, мінеке, сіздерге осындай таблички берген. Біз бір жағында Моля деп жазылып тұр, бір жағында ШАКО деп жазылып тұр. Сіздерге белгілі бір сұрақтарды қоямыз. Сіздер осы табличкімен жауап берулеріңіз тиіс. Келістік қой, ә? Иә. Тойдың классикалық конкурстары тек қана бүгін бізде Qyzyq Live бағдарламасында. Эксклюзив. Сонымен алғашқы сұрақ. Былайша айтқанда, сіздердің жұптарыңызда кім главный? Аха. Керемет. Жігітше. Жалпы, ертеректе, екеуіңіздің жүретіндеріңізді кім көбірек жасырғысы келетін еді? Аха, қарап қойдың. Не ап жасырғын келді сонша? Счастье любит тишину. Счастье любит тишину. Келесі сұрақ, екеуіңнің араларында кім талантты? Ең таланттығым. Шако, не подсматривай. Е, Шако, қайталаға болмайды. Давай, давай. Жарайды, келістік. Арғарай. Кімнің достары көп? Я, енді бұл. Так. Екеуіңіздің араларыңызда кім көп ұйықтайды? Мәссаған. Керемет, нағыз келін болатын қыз екен. Дәл қазір ақшаны кім көбірек табады? Ох ты. Где моя валюта? Где? Ақшаны кім көбірек жаратады? Өзім ақшам жаратам. Бүгіннен бастап өзімнің деген жоқ. Бүгіннен бастап тек қана біздің деп жауап бер. Тратить все свои, все твои деньги. Все мое это мое, все твое это наше. Да, сен ешқашан әнге жолама. Так, Ол маған өлең айтты ғой, бірақ сен естімей қалдың да. Өлеңді қазір айтады. Бармай қалды ғой. Болды, болды. Бармасаң қалай естисің? Келу керек еді. Келесі сұрақ, сәбилеріңіз дүниеге келген кезде оның атын кімнің туысқандары қояды? Өзіміз қойымыз, несі бар? Да? Мәссаған. Кім әдемірек? Макияж. Маха. Оля, мен ойланатын ем сен ойыңда, орнында болғанда. Кім көбірек еркелейді? Бәсі, жауаптар бірдей болып шығып атыр, байқадың ба? Синхрон. Жостқа. Орысасыңдар ма? Орысты көбіне кім бастайды? Да, бұл жерде де дөп шығып атыр, кім көп тамақ шеді? Ну, бұл жақта енді логично. Кім көп тамақ дайындайды? Ну, конечно. По-любому. Шако дегенде бір түрлі боқ болатыным білмеді. Кім білет, кім білет. Жылап жіберетінім мына жақта. Жаным, қатты қимау қапсың. На тебе каблы, каблы деп. Шақтап дейсің. Әлде де шынайы той болған жоқ қой деп жан. Кім Qyzyq Live бағдарламасын қаттырақ жақсы көреді? Бәрекелді, қошеметтеріңіз. Қошеметтеріңіз. Рахмет. Шако, Say Mo. Орындарыңызға жайғаса берсеңіздер болады. Бақытты болыңыздар, ал біз болсақ өзіміздің тойымызды арғарай жалғастыра берейік. Көңілге қалай достар. Көтер қойы, көтер қойы. Алдарыңызда. Алдарыңызда тұрған сусындарыңызда көтеріп қойсаңыздар болады. Анау, егер сусындарыңыз таусылпаса бір-біріңізге переливат етіп, сөйтіп. Ішіп, бірден сеғылып тұрыңыздар эфир үшін. Қылқ-қылқ етіп жұта бермей, реквизитті. Енді ше, құрметті достар, мінекей тойымыз жалғасын табады. Үлкендер өзінің баталы, аталы сөзін айтты. Дәл қазір сөз кезегі біздің Shakenti мен Say Mo'ның әріптестеріне беріледі. Достарының атынан. Достарының, әріптес достарының атынан. Мінекей мына керемет столдан бауырымыз сонау Алматыдан ат терлетіп Алматыға келген Артур бауырымызға қошемет. Қанеке? Қанеке, сөз кезегі Артурға. Билеп, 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 билеп. Оп. Вайындарына қарасаң, әзілге жоқ, биге де жоқ екен бұл кісі. Ал, мінекей, осы Юпрейм ұжымының атынан, мінекей, соның негізін қалаушыларының бірі Артур бауырымызға сөз кезегін берейік. Әріптестерден керемет бір әдемі сөз болсын. Ол, енді не айтайын мен? Құрметті. Құрметті Шако. Молдир, прикиньте, Молдир ее зовут, оказывается. Ну, неожиданно просто. Не айтайын, біріншіден осындай дастарханыңызға рахмет сіздерге. Қошеметтеп қояқ, қошеметтеп, қошеметтеп. Жоқ. Қанеке, кішкене андай 65-75 болатыр. Қолдап жіберіңіздер. Осынай дастарханнан дәм кетпесін. Ешқашан кетпейді? Көңілінен сән кетпесін. Өмірінен мән кетпесін. Заготовка! Заготовка! Мынау не? Вообще мынау дайындалып келген ғой, мынау дайындалып. Шаңырақтан биік болсын. Мынау қанаттандырғандарыңыздан. Точка, нокаут. Точка. Мынау шпагат адамның әңгімесі ғой. Селфи жасап жүр іште мені мен. Әлішер Гарипов емес пе? Әлішер Гарипов па? Алишер Елікбаев болсын. Ал енді әдем тост болды, бірақ енді өзің бір әзіл саласынан болғандықтан мінекей Қазақстан вайнына еңбек сіңірген әртіс ретінде сізге шағын бір осындай ойынымыз бар. Дәл қазір сіздің назарыңызға белгілі бір сөздер немесе суреттер беріледі. Сіздің мақсатыңыз солар арқылы тост ойлап шығару. Күшті идея, қалай ойлайсыздар? Су жаңа инновационный тост. Яғни экраннан белгілі бір құбылыс немесе сөз шығады, соны содан құрастырып тілек жасау керек. Кеттік ал. Так, дорогие Шако, Моля, я вас поздравляю еще раз уже на русском языке, чтобы все здесь присутствующие гости нас поняли. Я хочу, чтобы у вас никогда не кончалась батарейка любви. Батарея, чтобы ваша была наполнена всегда энергией чистейшей. Вот следующие слова. Чтобы ты всегда возвращался к ней после своей работы, говорил как терминатор I'll be back, когда уходил на съемки, но ты приходил обратно. Чтобы ты никогда не была бечарашкой. Хотелось так сказать, да, но чтобы... Да, так и скажу. Спасибо. Тик-ток все время сбрат. Так. Чтобы туннель вашей любви был как наше метро. Не его купно. Не, вот сяком не могу. Туннель не с. Кайда туннель, эй? Туннель не с. Артур. Авария вот смотрит. Сен. Я красиво зато говорю. Что бы это ни значило. А еще это красиво? Не знаю. Туннель любви, метро сяком. Это опасно. Это опасно, это опасно. Что хотя бы квартира ларм метро джанда возьмем давайте блин. Чтобы ваша жизнь была такая же зрелищная, как игра в баскетбол. Особенно в Казахстане. Особенно в Казахстане. Которой нету. Чтобы поскорее у вас появились маленькие детишки, которым вы будете покупать киндер-сюрприз. Вау, как мило. Чтобы ты поменьше его брила и не была бритвой. О, туннель жестко. Туннель деньги, бритва жестко. Она же джагандана, да, бритва. По идее, уже не будет брить, да, уже все. Так, и... Кто слова подбирал? Это слова из текстов Say Mo, из песен. Чтобы ваша жизнь была не простая, как простой карандаш. И... А так сам сатет, по идее. Ага. И спасибо Qyzyq Live, что сегодня сделали репетицию, на самом деле, вашей будущей свадьбы, на которой, надеюсь, мы все побываем очень сильно. Кымблет, до какого будет карантин, да. Поэтому... На которой мы все побываем, деген ғала кетті бұның? Заранее. Орысша айтам деп, орысшадан қате кетіп отырғы болды. Я там-то, кстати, не буду говорить, походу. Это хватит уже, наперед. Қошеметтеріңіз, Артур. Рахмет, рахмет. Қошеметтеріңіз, рахмет, Артур. Өрге жүзе берсін, Ареке. Ай, бәркелді, рахмет. Қошеметтеріңіз. Алпызбез, жетпізбез. Барлығыңыз жарқын жақта өмір сүрейік. Сонымен бүкіл мінеки осы тойға келе алмаған 18 миллион туысқанның қояр бір сұрағы бар сіздерге. Қалайша, қашаннан бастап сіздер бірге бола бастадыңыздар? Қашаннан бастап бірге жүре бастадыңыздар? Айта берші беттім, ақша алайыншықсын. Біз Шакон туған күні былтыр 30 июльдан бастап встречаемся. Ол кезде де бір шақырмағаны бар, иә. В целом шақырмайды екенсіз қайда. Қалай шақыр? Свиданияға хотел ты? Свиданияға шақыру керек қой. Туған күнге. Нет, свиданияға бардық. Екеуің свиданияға бардыңдар ма? Менің туған күніме сыйлығым осы Моля болды ғой. Ерте әлі үйленбедің. Асықпасай, асықпа. Уже астында жүрсің. Жоқ, мен керемет бір досымның цитатасын айтып жіберейінші. Я не отчитываюсь перед своей женщиной, просто у меня нет... Уже тірілдеп отырмай. У меня нет секретов перед ней. Керлік көтті бар. Не помнишь? Мына жерін бейт жүрші. Сырт жібер. Намне кабылы, кабылы отыражым ба? Қалайша бір жыл жасырып жүрдіңіздер? Иә, оны ешкім білген жоқ. Қалай? Не үшін жасырып жүрдіңіздер соншама? Жалпы Моля екеуміздің, Моляның бір жақсы өретін бір сөзі бар. Счастье любит тишину деген. Сөйтіп, енді өмірімізді былай ашық көрсетіп бәріне, содан бір контент жасап, не керегі бар деп, басында өз айтқан сөйтіп. Менің енді қуанышым шек жоқ. Мынандай қызды сындырам деп мен білген жоқпын ғой, ондай я дейтін. Моля да ойлап атқан шығар, мынандай жігітті сындырам деп ойлаған жоқпын деп. Сөйттім дегі, сөйтіп жүрдік. Сөйтіп бір жарым жыл өтті. Біраз ойландым, қалай мынау енді предложенияны қалай жасаймын, не істеймін, не қалай болады деген сияқты. Жақын достарыңмен ақылдастың. Бәрін шақырдың. Өзім телефон көтермей оған деп. Жоқ, білем. Жоқ, не надо, мен білем. Өзісіні естай көмбей қойын. Жоқ, сөйтіп те ойландым да, счастье любит тишину болса да, енді бір аудио жүрекші, көрсетейікші халыққа. Мақтанайыншы, осындай бір керемет махаббатым бар, менің осындай бір жүрегім бар деп енді Моляға. Ой, как мило, қошметтеріңі. Давайте, барлығымыз бірге. Дейміз, давай, 1, 2, 3. Екеуім қараша. Артында аққу сияқты тұр ғой екеуіміздің. Все-таки шыдай алмады, бір жыл сап жүрген. Айтып қойды ма сөйтіп секрет? Мән бермеңіздер, қошемет, қатера шапайға. Ал Мөлдір, сен қандай сезімде болдың осының барлығын көрген кезде? Именно предложение ма? Именно сол, я. Именно сен болмаған предложение. Именно мен болмаған. Күйдіре бермеш. Бәрі болған, мен болмаған. Ұмыт кеткен ғой? Конечно. Бывает. Тойға өзім шақырам сен. Сенен сомнение жоқ қой. Төрге құдалардың қасына отырғыз қойшы мені. Аха, история. Бұл предложение жасайтын кезде маған айтты, біздің менеджерлардың біреуінің туған күні болады деп. И оның туған күні июньда болған, я помню. Мен оны құттықтап қойғам сторисқа. И сосын скрин жіберем, оның туған күні уже болып кетті ғой деп. И маған айтады, паспорт бойынша оның туған күні бүгін дейді. Ой, ертең бәріміз жинаватыр, обязательно кел деп. И сосын мен әйде айтынды, бірден ол сезіп жүрдіңдасың деген. Бармай қойым ғой деймін да, сөйтсем. Өзім біл дейді. Я думала, ты скажешь, типа, бар. До конца ойнат жүрген ғой, Моля деген, ертең Айгүлдің туған күні болады, соған барасың ба? Білмеймін енді, съемкамам уақытым болып жатса, мен енді білмеймін, өзі сезіп жатыр ішкі дүниесі. Осындай бір предложение енді. Пранау жасап. Білмеймін, бірақ мен барғым келмейді дейді мен деген. Ішім деген күйі атыр қайдақ қой, ормайсың аяқта деген. Барлық адам достарымды жиналғам, Кешанны... Үйде жатыр ол, деш? Кешанны атликат етіп атырмыз біз деген, ол келмейсін деп. Ал неге енді біздің оқырмандардың айтуы бойынша, негізі көбінесе комментарийлердің көбі неге тізерлеп отырады дейді сен? Неге тізерлеп? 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 Енді менің Фара деген дос балам, ең бастысы екі тізеге құлама деген ғой, бүйтіп, бір тізе нормально пайдет деп айтты. Сен достарыңа жабасалады екенсің. Сен ғой предложенец деген Фара деген досың емес. Ол деген опыты бар ғой бірақ. Ал, құрметті ағайын, мына тізе бүгіп предложенец жасаған дұрыс дегендер, сол қолдарыңызды көтеріңіздер. Сол тізелеріңізді көтеріңіздер. Предложение тізе бүгіп жасаған дұрыс емес дегендер, оң қолдарыңызды көтеріңіздер. Рахмет, ағайын. Ал, ендеше, мінекей мына кластастардан сұрап көрейік. Кластас, есіміңіз кім? Архат. Архат. Біздің Шакенди мектепте нешінші атаман болды? Ну, Шако в школе был такой незаметный, такой. Такой все ходили, черту даже. Міне, нағыз дос. Он мне врал, значит, он мне врал. Нағыз дос. Оля, ол саған не деп айтты? Мектепте қалды? Атаман болған. Если честно, Шако еще в школе был такой весь на позитиве, когда он учился в балетной школе. После балетной школы. Айтпасаң да мог не говорить. Было, что. Сколько мы уже общаемся? 24 года почти. 24 года общаемся. До сих пор не забуду, видишь? Да. Твою балетную школу. Минди барам балетке, кстати. Тебе 24? Зачем эта информация? Моля, не сейчас атаман болдым деп айтсаң. Цифру скажи конкретно. Атаман деген бірінші емес па? Бірінші атаман, да? А на самом деле цифра? 3, да, наверное. Ол кезде класста 3 бала болған дейші. Содағы 3. Балетный мектепте атаман болған. Ой, балетный мектепте мен бүкіл мектептің атаманы боламын ғой айналайын. Балетный мектепте жалғыз ұл болдың ба? Сол үшін ғой бірінші атаман болған. Қошеметтеріңіз! Ой! Керемет, керемет. Арамызда мына Say Mo'ның інілері бар екен. Say Mo'ның двоюродный інілерінен тосын, сый, сюрприз. Қарсы алыңыздар, 21-ші ғасырға сай брейк дэнс. Заманауи би кеттік. Кет. Қазақтың ұлттық бейі брейк-дэнс. Рахмет, жігіттер. Балдар, қазақша өлең қоймайсыңдар ма? Не болғын қазақша қоймайсыңдар ма? Түкіс. Ендеше қадірмен достар, мінеке дәл қазір сақна төріне осы Shakenti мен Моляның достарын шақырсақ, мінеке әлі мас болмай тұрған кезінде шақырып сөйлетіп алайық. Келіңіздер. Бір-бірі бір-екі сөзден тілек айтып беріңіздер. Рахмет. 20 000 теңгелік музыкантқа мың алғыс. Рахмет. Обычно тойда класстастар ең соңғы айтатты. И арасында бір мал тіреліп қаған біреу болады ғой. Кім? Обычно кім ондай? Ара, давай, ара, делай. Обычно кім? Ал, давай, қайсыларын? Обычно мен деп шығайын ба? Shakenti Моля, тойларыңыз құтты болсын. Шаңырақтарын Алатаудың тауларындай биік болсын. Махаббаттарыңыз Москвадағындай метроғындай ұзын болсын. Ойда! Метро қалай қолдану керек екен? Үйрен. сендерге бақыт тілеймін. Көп кішкене үйде шаколар жүгіріп жүрсін, шакентилар. Молялар ше. Молялар тоже болады. Ал, құтты болсын. Рахмет. Так. Ой, рахмет. Шын свадьба. Мана. Теперь после свадьбы вы, так сказать, в одной лодке, и колебание одного человека зависит на другого, и плыть вам в одну сторону, и мы вас любим. Бәрекелді. Болды ма? Айтып шықты, достарының атынан неге қошып еттеріңіз, достар. Ал, достар, билеп, орындарыңызға жайғасыңыздар. Достарының атынан бей. Оба. Тамаша. Ой, жан, мағар келгендерді бар ғой, тойға шақырмаймыз мағардың бәрін бар ғой. Запомни, лице кім, ара, фара бар, сарт-суарт шақырмайды. Бәріне, қазір ертеңіз тойда ішіп алып, мағар ең бұзықтарын жинаған ғой мағарда. Осыларды шақырмаймыз. Арчи бар арасында. Я вообще, я мечтать не мог, что мой той будет проводить Мара и Кеша. Да. Хотя, екеуің біреуін шақырған жоқсын, сіз саған келді. Ендеше, қадірмен достар, осындай бір үлкен тойымыз өз жалғасын табуда. Моля мен Шакентиге қошеметтеріңіз. Той, кто это, Жан? Кто это? Не знаю. Ну что, Моля, не дождалась, да? Эх, Say Mo. На то пошло, мен сені Moldir кезіңнен таним ғой. Сонда, үшінші класста бірге жүргеніміз далада қалып тұр ғой да. Эй, мен сенің есіміңді казармада стенаға қырып жаздым оны саусақпен. Видишь, какие последствия. Есіңде ме? Мы до 3-го класса были вместе. За то, что мы делали, мы отвечали вместе. А теперь мы не вместе. Не дождалась и поменяла меня на грамотного, умного, красивого, успешного, богатого парня. Вот скажи, чем я хуже него? Эх, Шако, бір өлің айтып қыз сындырып алдым деп жүрсің ба? Я, братан, енді сүйттім ал. Мен Моляны оңайлықпен бермеймін олай. Шако, надо доказать, что ты достоин ее. Давай батл кел. Батл дегендеріңіз қошеметтеп қойыңыздар. Моля, гитара тартатын жігіттер ұнатады. Гитара бар ма? Гитара. Ал. Ал, гитара бар ма алына? Шынымен де, ал? А, тұр ғой гитара, брат. Гитара келмейді, өзіңіз барайық гитараға. А, сөйтейік шоуда енді. Конкретно. Сындырып тайым ғой жігіттер. Уайымдамаңдар. Полюбама. Этот, балаларға зандап қойдыңдар, есі че. Мен үшін төбелеспей қойыңыздар. Шако, сен бірінші баста, атау мен паранарастайшы кете береміз ғой. Паранама, паранавайла. Паранарастайшы. Паралимпийский деген сияқты болды. Ну что, бауырым, дайынсың ба батылға? Дайын болып туылған мен. Ай, так, стай тұр шонда мына микрофон. Мынандай өлеңге не дейсің, бауырым? Солдаты не спал 5 лет, и у меня под глазами мешки. Я сам не видел, но мне так сказали. Я солдат, и у меня нет башки. Мне отбили ее сапогами. Ой-ой-ой, комбат орет. Братан, на уши. Гитара стал вместе. Пампы. маза жоқ, 1-0. Нормально? Зайчик, один сен дома. Құлпынайка, мен құлпынайка деймін ғой мойладым. Домбыра тарталасы ма, домбыра? Все, 2-0. Так. Армияда служить еткесің ба? Жоқ, барған жоқ. Вот, 2-2. Қалай 2-2? Просто мен тупитет, 2 жыл служить еткем ғой. Давай, онда, решающие. Моляны өз таңдасын. Моля, 3-ші класс, ұмытпа. Сумкаң тасығам. 3-ші класс, Моля, таңда, қайсымыз? Тұра. Наралдық болайық та. Ал, таңда. Конечно, Шако. Чуть-чуть қалған, чуть-чуть. Рядом, здесь. Шако, я тебе скажу, Моля достойнее, чем я. Моля. Ну это, әрине, бауырым, это не по адресу кетіп тұрсың ол жақта. Моля, любит не тот, кто ненавидит, а тот, кто желает счастья. Бақытты болыңдар. Удачи. Рахмет. Итак, бауырым, ты еще встретишь свою любовь, но? Ай, молодец. Расширь жалко. Давай за цвет. Давай, брат, до конца. Вызывку. Қошметтеріңіз. Я с вами, құрмет достар, дәл қазір мінеки Шакентидің предложениесінде болмаған адамдар үшін. Біздің Шәріптің... Ал ондай адамдар бар. Бүкіл Қазақстанда бар ондай адамдар. Дәл қазір, құрмет достар, Шәріптің Моляға арнаған сыйлығы бар екен. Ендеше, мінеки... Тосын сыйы. Жүре берсей, не? Тут, короче... Нет, тупить не тот. Он заразительный у меня какой-то. Давай. Хаснен, кысы беде. Заранее қобал жөп жүрға. Ты до сих пор тупишь, продолжаешь тупить, да? Тебе туда надо. Керемет тосын сый, жазаған болатынсыз. Так. Такой Мара, білесің ол. Все, давай. Работай. Қошеметтеріңіз, құрмет достар. Qyzyq Live'та саған деген предложение. Ни у кого никогда в жизни не было такого предложения. Номер 2. Самые лучшие, любимые Моли от Шако. Я. Шагал в тумане и не видел свет. Слова упали с ударом пьян. Лучи света в моей темноте. Меня не видит еще сильнее, правда. И пару дней посмотрел на мир. Мои глаза увидели все краски. Я пытаюсь тебе объяснить, без тебя мне дальше жить опасно. Моля, я не идеальный парень, быть может, я не идеальный сык. Какой на самом деле я, ты знаешь, я полюбил тебя такой, какая ты есть в моей жизни. С тобой я словно поменял себя, столько месяцев кружатся мысли. Все, что я хочу сказать, скажи мне да. Просто скажи мне да, солнце. Осымен, құрметті достар, Qyzyq Live бағдарламасы өз мәресіне жетті. Елімізде той көп болсын, қазақтың тойы бітпесін. Той ешқашан бітпесін, бақытты болыңыздар, үнемі күліп жүріңіздер. Qyzyq Live бағдарламасы, қазақтың барлығы бізде! Келесі кездескенше, құрметті достар! Shakenti, Moldir, бақытты болыңдар! Ұнады ма? Ұнаған болса, фық етіп лайк басыңыздар, фық етіп комментарий жазыңыздар және де фық етіп каналға жазылуды ұмытпаңыздар. Ал мен болсам фікете қалайын. Келесі кездескенше. Фік-фік. Сен әлі фік етпедің ба не? Кәні-кәні, фік-фік-фік. Давай-давай.